Қайырлы күн, құрметті көрермен. Армысыздар Рига телеарнасының кішкентай көрермендері. Есенсіздер ме? Достар, бүгінгі біздің тақырып ұлттық нақышта болмақ. Нұрсәуле, әсіресе ұлттық тағамдарға тоқталмақпыз. Алан, Гүлназ, байқайсыңдар ма? Заман талабына сәйкес күнделікті өмірімізде жаңашылдықтар орын табуда. Нұрсәуле, оның рас. Біз сияқты өскелең ұрпақ қазіргі заман ағымынан қалмауға тырысудамыз. Әлем тәжірибесінде өзара ақпарат алмасудағы ең ыңғайлы қаріп латын қарпі. Бұл мәселе біздің елімізде де қолға алынған. Сөзіңнің жаны бар, Гүлназ. Ендеше осы латын әліпбиін үйрететін Айдарға көңіл аударайық. Қайырлы күн, достар. Сәлем, достар. Бүгін менің көңіл күйім тамаша. Сіздердікі ше? Достар, біз сендермен бірге әріптер әлеміне саяхат жасап, латын әріпбиінің жаңа сөздерімен танысамыз. Сіздер де бізбен бірге үйреніңіздер. Рига теле арнасы әр сенбі сайын қосылып болсын. Бексұлтан, көрермендерге әріптерді таныстырмас бұрын саған бір қоятын сұрағым бар. Қоя Айша. Осы сенің жақсы көретін тағамың бар ма? Я бар. Маған анам дайындап беретін етін жақсы көремін. Ал сен ше? Менің де сүйікті тағамым бар. Ол наурыз көже. Ал ендеше Салтанат досымыздан сүйікті тағамын сұрап көрейік. Жақсы. Қазақ тіл білімінің профессоры, педагог Құдайберген Жұбанов іргелі зерттеулер жаза отырып, сол тұстағы көкейтесті мәселелердің бірі болған қазақ жазуы мен әліпбиіне қатысты құнды пікірлер қалдырып, маңызы зор еңбектер жазған. Оның қазақ әліпбиі мен жазуына қатысты көзқарастарын «Қосарма, дарама», қазақ тілінің емлесін өзгерту, қазақ әліпбиіне реформа атты мақалалары мен жиындарда сөйлеген сөздерінен анық байқауға болады. Осылайша, Құдайберген Жұбановтың жүргізген барлық бағыттары латын әліпбиін нұсқайтындығын көрсетеді. Демек, Ахмет Байтұрсынұлының ізденістерін Құдайберген Жұбановтың жалғастырғанды және елеулі еңбек сіңіргендігі көпке аян. Сәлем, Салтанат. Сәлем, балалар. Қалдарың қалай? Жақсы. Бүгінгі тақырыпқа сәйкес өте әдемі болып киініп келіпсіңдер. Жарасы бақ тұр. Рахмет. Салтанат, сенің сүйікті тағам бар ма? Менің сүйікті ұлттық тағамым қуырдақ деп аталады. Балалар, жаңа әріптермен таныспастан бұрын бағдарламамыздың алдыңғы санындағы әріптерді бір қайталап жіберсек, қалай қарайсыңдар? Жақсы. И. Бексұлтан, Айша, сендер И әріпінен басталатын қандай сөздерді білесіңдер? И. Айна. Айна. Жарайсыңдар. Құрметті көрермен, Бексұлтан, Айша, жаңа әріптермен таныспастан бұрын жұмбақтарға кезек берейік. Менің алғашқы жұмбағым мынадай. Айдалада ақ отау, аузы мұрны жоқ отау. Жауабы жұмыртқа. Жарайсың, Айша, сен жұмбақтың жауабын дұрыс таптың. Ендеше мен жұмыртқа сөзін латын қарпімен жазып көрсетейін. Бұл латын қарпімен жазылған жұмыртқа сөзі. Жұмыртқа. Енді келесі жұмбаққа көшейік. Бақыты боп бар елдің алар талай байрақты. Жеңімпазы әлемнің болар күні әл алда. Жауабы чемпион. Жарайсың, Бексұлтан, дәл таптың. Енді чемпион сөзін латын қарпімен жазып көрсетейін. Чемпион. Ары қарай жұмбақтар тізгінін жалғастырайық. Төбеден төнеді, тамшысын төгеді. Жаңбыр. Жарайсың, Айша, сен жұмбақтың жауабын дұрыс таптың. Енді жаңбыр сөзін латын қарпімен жазып көрсетейін. Бұл латын қарпімен жазылған жаңбыр сөзі. Жаңбыр. Енді келесі жұмбаққа көшейік. Жол заттарын салатын, саяхат жасап баратын. Айтыңдаршы қанеки, бұл затты қалай атайтын?
Меніңше чемодан. Жарайсың Бексұлтан, сен жұмбақты дұрыс таптың. Енді чемодан сөзін латын қарпімен жазып көрсетейін. Міне бұл латын қарпімен жазылған чемодан сөзі. Чемодан. Құрметті көрермен, Бексұлтан, Айша, бүгін біз Ж және Ч әріптермен таныс боламыз. Сіздерге бұл әріптердің таңбалануын көрсетейін. Бұл Ж әріпі. Ал мынау кішкентай Ж әріпі. Бексұлтан, байқап көрші. Жарайсың, Айша, сен де жазып көр. Ж. Келесі әріпіміз Ч әріпі. Бексұлтан, сен де жазып көр. Айша, сен де жазып көр. Ч. Жарайсыңдар балалар. Құрметті көрермендер, бүгінгі танысқан жаңа әріптеріміз бен одан басталатын сөздерді үйреніп қайталап жүріңіздер. Және де біздің бағдарламамызды жіберіп алмаңыздар. Себебі сіздер осы айдар арқылы латын әліпбимен жақын таныса аласыздар. Құрметті көрермен, сіздерге де қызықты бір дерекпен бөлісе кетейін. Франциялық азамат Франсуа Пенсе әлемнің 120 тілін үйрететін Languland веб-сайтының иесі. Бұл сайттан қазақ тілін үйренуге болады. Қазақ сөздері латын транскрипциясымен жазылып, ағылшын және француз тіліндегі аудармасымен беріледі. Франсуа Пенсе бұл сайтты құруда Languland әлемдік тілдер арасындағы көпір болып, өзге ұлт өкілдері өздері қалаған тілді меңгеріп, мәдениетінен хабардар болып жатса деген ой болды дейді. Сонымен қатар сайтқа итальян немесе неміс тілін үйренуге кіргендердің көп тіл ішінде қазақ тілін көріп, сөздігін қарап, үйренуге құлшыныс танытып жататындар бар дейді. Демек, латын әліпбиіне көшу жаһандық әлеммен ықпалдасуға зор септігін тигізеді деп сенеміз. Достар, бүгінгі бағдарламада өткен әріптер мен сөздерді бір қайталап шығайық. Ж. Жұмыртқа. Жаңбыр. Ч. Чемпион. Чемодан. Жарайсыңдар. Осымен біздің айдарымыз аяқталды. Келесі кездескенше Сау болыңыздар. Жұмыртқа. Яйцо. Эк. Чемпион. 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 Жаңбыр. Дождь. Rain. Чемодан. Чемодан. Suitcase. Дүние жүзінде қанша ұлт болса да сонша асхана бар. Ас адамның арқауы деген қазақ халқы тағам құнарлығын, сенімділігін және бір-біріне деген үйлесімділігіне аса мән берген. Оның жасау технологиясын атадан балаға мирас еткен. Тәуелсіздігімізді алғалы ұлттық тағамдарымыздың түрлері жаңарып, өшкеніміз қайта өркендеуде. Бүгін біз сан алуан тағамдардың ішінен ұн тағамдарына тоқтамақпыз. Мәселен, бауырсақ, қытырлар, жайма, нан, табанан және тағы да басқалары. Гүлназ, Нұрсәуле, сендер бауырсақ дайындай аласыңдар ма? Әрине. Олай болса, достар, тексеріп көрелік, келесі айдардан бауырсақты қалай дайындайтынын бірге үйренейік. Исмағұл, қалай ойлайсың? Осы азықтардан не жасауға болады? Ұн, май, су. Білмеймін. Пицца шығар. Мен торт деп санаймын. Сәлем жігіттер. Сәлем, Әлия. Армысыз көрермен? Нені бақылап тұрсың? Әлия, сен қыз баласың ғой. Осы азық-түліктерден не жасауға болады? Исмағұл,
Балалардың барлығы жақсы көретін ұлттық тағамымыз бауырсақты жасауға болады. Алия, бауырсақ па? Ендеше көрермендер жасап көрейік. Ал ендеше бастайық. Ол үшін бізге қант, ашытқы, су, май, тұз, ұн, сүт керек болады. Алия, ең алдымен не істейміз? Исмағыл, ең бірінші алдын ала өлшеніп алған 1 кесе жылы суымыз бен 1 кесе жылы сүтімізді құямыз. Құрметті көрермен, енді ашытқымызды саламыз. Ашытқы не үшін керек? Ашытқы нанымыз жақсы көтерілу үшін қажет. Ашытқы өз жұмысын жасау үшін 10 минут уақыт береміз. 10 минут өтті, енді не істейміз? Әрі қарай жарты қасық тұз бен шекерімізді салып араластырамыз. Енді 1 ас қасық майымызды құямыз. Бұл аспазшылардың қолданатын құпиясы. Май қосқанда бауырсақ дәмді болып шыға ма? Әрине, дәмді әрі жұмсақ болып шығады. Ал енді ұн қоспадық па, Алия? Енді нанымызды илейміз. Міне, нанымызды илеп болдық. Енді бетін матамен жауып, көтерілуін күтеміз. Алия, қамырымыз көтерілген сияқты. Дұрыс айтасың, Исмаил. Ал енді не істейміз? Енді қамырымызды кесіп, пісіруге кірісеміз. Исмағыл, сендер ұн тағамдарының қандай түрлерін білесіңдер? Менің білетінім табана және қазаннан, тәтті нан мен тоқаш. Жарайсыңдар, енді өз бауырсақтарымызды қуыруға кірісейік. Қызып тұрған майға абайлап бауырсағымызды саламыз. Бір жағы піскен соң аударамыз. Мінекей бауырсағымыз да дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Нанның бәрі қандай дәмді дайындалған? Дәмі тілейреді. Безендірілуі де тамаша. Ал осы тағамдар салынған ыдыстарды қолдан жасап көруге болады ма екен? Оны біз қолөнер, сырлөнер айдарының жүргізушілерінен сұрап көрейік. Сәлеметсіңдер ме, кішкентай көрермендер? Сәлем, достар. Қалайсыңдар? Апай, менің әжем бауырсақ пісіріп беріп жүрген еді. Керемет. Ал енді бұны қайда салар екенбіз? Апай, ендеше осы бауырсақтарды салатын ыдыс жасайық өз қолымызбен. Ой, керемет ой ұсыныс екен. Жарайды. Ендеше біз бүгін қатырма қағаздан тәрелке жасайық. Кішкентай көрермендер, сендер де бізбен бірге жасаңдар. Ол үшін бізге түрлі түсті қағаздар, ақ қағаз, сызғыш, желім, қайшы, циркуль қажет болады. Алдымен неден бастаймыз, апай? Алдымен циркульмен түрлі түсті қағазға 2 шеңбер сызып аламыз. Сыртқы шеңберінің диаметрін 8,5 сантиметр етеміз. Ал ішкі шеңберінің диаметрін 5 сантиметр етіп аламыз. Міне шеңберлерімізді сызып алдық. Саяжан, сен мына сары түсті қағаздан шеңберлерді қиып ала бер. Ал Ботагөз, сен мына жасыл қағаздан шеңберді қиып ала бер. Апай, біздің шеңберлеріміз дайын болды. Енді біз не істейміз?
Енді ақ қағазға жабыстырып алыңдар осы шеңберді желіммен. Енді не істейміз? Енді осы шеңбердің бойымен қиып алыңдар. Саяжан, Ботагөз, сендер кішкентай көрермендерге бауырсақ туралы не айтар едіңдер? Бауырсақ қазақтың ұлттық тағамы. Бауырсақты бидай ұнын ашытып, әртүрлі үлгіде жасап майға пісіреді. Қазақтың той мерекелерінде міндетті түрде бауырсақ қойылады. Ал осы бауырсақ жасау үшін не қажет екенін білесіңдер ме? Иә, апай, мен білемін. Дәмді бауырсақ істеу үшін бізге қаймақ, ұн, қант, тұз, жылы су және де ашытқыш және бір жұмыртқа қажет. Негізінен әр өңірде бауырсақ істелуі әртүрлі. Кейбірлері оны үлкен, домалақ, аппақ, қамыры мол ғып, немесе қызыл өріктей бауырсақтар кездеседі. Сонымен қатар қытырлақ, ши бауырсақтар да болады. Жарайсыңдар, өте жақсы қиған екенсіңдер. Енді шеңбердің бір бөлігін қиып алып тастаңдар, мына сызылған бөлігін. Енді кішкентай көрермендер, ортасын кішкене қиып аламыз. Оны мен қазір сіздерге өзім көрсетейін. Ботагөз, сен де солай желімдей ғой. Апай, тәрелкеге ұқсап бара жатыр. Ал енді түбін қалай жасаймыз? Түбін жасау үшін мен сендерге қазір шеңбер сызып беремін. Соны қиып алып, жабыстырамыз. Кішкентай көрермендер, сендер де аналарыңды қуантып, әрі үйде ыдыс санын көбейтіп, бізбен бірге осындай әдемі ыдыстарды жасап отырыңдар. Апай, біздің шеңберлеріміз дайын болды. Апай, осы шеңберлерді тәрелкеге жабыстырамыз ба? Дұрыс айтасың, Ботагөз. Енді балалар, біз шеңберді әуелі мына ортасына жабыстырамыз, екінші шеңберді түбіне жабыстырамыз. Балалар, сендер тағы да қандай ұлттық тағамдарды білесіңдер? Ет, құрт, май, Қамыс, шұбат, ірімшік. Жарайсыңдар балалар. Мінеке кішкентай көрермендер, біздердің бауырсақ салатын ыдыстарымыз да дайын болды. Енді Саяжан, Ботагөз, ыдыстарыңа бауырсақтарды сала қойыңдар. Мінеке кішкентай көрермендер, біздің бауырсақ салатын ыдысымыз да дайын болды. Сіздер де үйден осылай жасап көріңіздер. астарыңыз дәмді болсын. Шеңбер, круг, a circle. Ыдыс-аяқ, посуда, dishes. Тәрелке, тарелка, plate. Бауырсақ, бауырсақ, бауырсақ. Күнделікті өмірде ішіп жеген астың адам болмысына әсері барын ғалымдар бұрын дәлелдеп қойған. Ұлттық тамырдан ажырамас үшін өз елін, жерін сүйетін ұрпақты тәрбиелеуде ұлттық тағамды білу де маңызды дейді мамандар. Қазақтың ұлттық тағамы дегенде бауырсақ, ет пен наурыз көжені айтып шектелетініміз бар. Ал шын мәнінде келгенде көшпелі халқымыз қуаты жоғары құнарлы тағамдарды көп пайдаланған. Солардың бірі көмбе. Бұл тамақ түрін ата-бабаларымыз жол үстінде ыдыс жоқ кезде жерді қазып, отты жағып, жас етті істікке іліп, бетін жауып пісірген. Байқаған шығарсыз, құрметті көрермен,
Қазақ халқы асты жоғары қойып, қадірлей білген. Осымен достар, біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Дастархандарыңыз тек жақсылыққа жайылсын, молшылық болсын, отбасыларыңызға береке берсін. Келесі кездескенше Сау болыңыздар. Қызым-ау аппақ әкеңнің тілегісің, кеудеде соққан араңның жүрегісің. Көктегі күнім қызғалдақ гүлім-ау өмірімнің, өлшеусіз бағы екенің өзің ой білемісің. Шолпаным менің таңымның, раушаны бағымның, аяулы қызым саясы менің ой жанымның. Жаралған мөлдір сезімнен, айналдым сенің көзіңнен, асықпын күнге сырласы тұғын ой өзіңмен. Моя дочка, моя радость и жизнь, мой цветочек, свет и сладость души, что всех милее, что так лелеют мать и отец. Солнечный лучик, маленький ключик от наших сердец. Звездочка ясной нам свети, розой прекрасную расцвети, чувства сильнее сердца ради мне найти. Пусть будет чистой твоя краса, счастье учится в твоих глазах. Не нагляжусь я, жду, не дождусь я, чтоб это сказать. Dear daughter, you father's wonderful dreams, the hurt of your mother in the chest, the sun in heaven, truly flower is my life. Do you know that you are a treasure? That is my fault, rose is made